Өткен аптада ғана Қаскелең қаласының Қарасай аудандық ауруханасының перзентханасында үшем дүниеге келді деген сүйінші сюжет жариялаған едік. Алайда ананың қуанышы көпке созылмады. Небары 18 күн ғана өмір сүрген Раянаның жүрегі тоқтады. Енді қазіргі кезде ауруханада тексеру жұмыстары жүріп жатыр. Сот медициналық сараптамасының қорытындысы алдағы аптада белгілі болмақ. 4 қыз, 3 ұл. Енді мына үшеуімен 6 қыз, 4 ұл болды. 6 қыз 4 ұл болар еді. Өкінішке орай, үшемнің біреуі Раяна есімді қыз шетінеп кетті. Шақалақ туған кезде салмағы 1,5 келі болды. Тиісті салмағын жинау үшін дәрігерлер оны бірден жан сақтау бөліміне жатқызған. Жағдайы жақсарып келе жатқан нәрестені кейін анасының жанына жатқызған. 3 күндей анасымен бірге болған шақалақтың неден көз жұмған әлі белгісіз. Сүтім нормально ішті, тамағым бар нормально ішті. 15 грамм ішті деп врачқа айтайын деп барсам, уже қайтып десем, вакуумде бала ашық түсіп жатыр. Вакууммен баланы сыртқа шығарып тастаған. Енді оны кім шығарғанын өзім де білмеймін, қалай шығарып қойғанын, қалай қойғанын. Кішкентай қызының күш жинап келе жатқанын алтын құрсақты ана қуанышпен арнамызға хабарлап отырды. Ай күні жетпей туған бала арнайы боксқа жатқызылып, жеті бақылауға алынған. Перзентхананың ресми өкілі мәселенің мән-жайын толық анықтамағанша кімнің жауапты екенін айта алмаймыз дейді. Тек Айгүл жатқан палата бақылау камераларымен жабдықталмаған. Ананың алдын ала пайымы бойынша белгісіз жағдайда бокстан шығарылған нәрестенің организміне сыртқы температура кері әсер етуі ықтимал. Ал дәрігерлер баланың бокстан шығаратындай халге Это все будем разбираться и выяснять. Оқиғаға байланысты тексеріс жүріп жатыр. Әзірге патолог-анатомиялық дәрігердің қорытындысы шықпайынша кімнің кінәлі екенін айта алмаймыз. Әртүрлі жағдай болады. Бір айтар жайт, ай күні жетпей туған балалардың өлімі жыл басынан бері біздің перзентханада 12-ге жетіп отыр. Негізінен біздегі көрсеткіш 1000 туылса, оның 8-10-ы шетінейді. Алдын ала айтамыз, егер бізден кінә болса, жауапты адам жаза тартады. Көп балалы отбасының отағасы Қайрат тек кінәлі адам жазасын тартса екен дейді. Ал Шымкенттен арнайы келген Айгүл Ысқақованың әкесі бұл істі аяғына дейін жеткізуге бекінді. Әуелі сараптама қорытындысын күтпек. Әнуарбек Жәлел, Жанат Айтенова, Рашид Шүкірәлиев, Алматы телеарнасы.